Ал Грекияда қаржылық дағдарыс халықтың тұрмысымен бірге денсаулығын да нашарлатып отыр. Бұрын дәріханаларда сақтандыру қағазы бойынша тегін дәрі-дәрмек берілетін. Енді сол препараттарды тек ақшаға сатып алуға болады. Бірақ жалақы мен зейнетақы қысқарып, жұмыс орындары жабылып жатқанда қарапайым халыққа қаражат табу оңайға соқпай отыр. Мұндай ахуал әсіресе мемлекеттік ауруханаларда қалыптасқан. Ал денсаулық сақтау министрлігінің мәлімдеуінше қазынада қаржы жоқ. Себебі елде үкімет құру қиындап, саяси жағдай ушыққан сәтте Еуропа ондағы Афиныға несие беруді белгісіз уақытта тоқтатқан.